Тура екі күннен кейін теннис жанкүйерлері тағатсыздана күтіп жүрген Дэвис Кубогының ширек финалдық кездесулері басталады. Осыған орай Қазақстан құрамасы Хорватияның Вараждин қаласына барып, соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Желестерімізді бастап барған Диас Досқараев бүгін тілшілердің басын қосып баспасөз мәслихатын өткізді. Жиында ұлттық құраманың дайындығы сөз болды. Ал алаң иелерінің капитаны алдағы ойындарға ең үздік теннисшілерді қойып отырғанын, сәйкесінше тек қана жеңіске үміт артатындарын айтты. Дэвис Кубогының жеребе тарту рәсімі ертең, яғни 5 сәуірде өтеді. Одан кейін негізгі ойындар басталады. Қажетті уақытымыз алдық, біз ойыншыларымыз Индианаполиспен Майамиде жақсы нәтиже көрсетті. Ұзақ ойнамады, сондықтан уақыт болды. Венаға келіп, сол құрмет төсеніште кішкене дайындалып, бұл төсеніш жаман емес деп ойлаймын. Біз бұл кездесуде фаворитпіз, сондықтан жеңіс біздің жақта болады деп ойлаймын. Ол үшін жігіттер бар күштерін салып, қателік жібермеуге тырысу керек. Жартылай финалдың жолдамасын алғымыз келеді.